Деген мына өзіміздің қанатымыздың көзі. Осы жаздар келгенде екеуі қосылмай тұрғанда еріп келген, сонда: «Ә, келін боласың ғой», — деп басына бір орамал салып жіберген. Осы күнде. Жаңа тортты өздері алды. Бізге ең бірінші тәттіні осы Ә, рахмет, рахмет. Бибігүл әпкеміз мойныма орамал салып еді деп. Ой, жаным, біздің В классының енді келінісің ғой сен енді. Қадамың құтты болсын, айналайын. Иә. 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 Дұрыс қой енді. Ыбырай мектебі, Абай мектебі. Ой, извиняюсь, извиняюсь. Ой, бу, ұмытып кеттім. Бина, не обижайся. Бывает. У меня пролетает. Көрінгенді қойшы, В класс, А класс деп осы. Машинально шығып кетті. Не Каждый сөзге не цепляйтесь, ребята, дети, друзья. Туған күніңіз құтты болсын, өміріңіз ұзақ болсын, ауырмай, сырқамай ойнап жүре беріңіз. Осылай достарыңыздың арасында беделді болып, шаңырағыңыз бақытқа толы болсын, ең басты денсаулығыңыз мықты болсын. Осылай достарыңыздың арасында отырғанға не жетсін? Талай отырыстарда өйстіп отыра беріңіздер, күліп, ойнап, бір бірлеріңізді сыйлап. Бәріңізге бақыт тілеймін, отбасыларыңызға өмір жастарыңыз ұзақ болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын бәрілеріңіздің. Ары қарай шығу. Рахмет, айналайын. Шудың қызы. Өміріңіз ұзақ болсын. Әрқашан күлімдеп, ойнап күліп жүре беріңіз, немерелі шөберелі болыңыз, жасаңыз, тек жақсылық болсын. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Сіз біздіктеріңіз таусылмай, осылай күліп ойнап жүре беріңіздер. Ой, рахмет, айналайын. Амин, рахмет. Иә. Рахмет үлкен. Әкелерімен бірге оқыған бәріміз достарымыз, сондықтан әкем жоқ деп ұрма, бәріміз. Ал сол үшін Рахмет.